Аль-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің қазіргі кезеңдегі дамуы әлемдегі ең үздік 200 университеттің қатарына енуі сынды басты мақсатымен тығыз байланысты. Өткен 9 жыл ішінде қазу QS әлемдік рейтингісінде 650 деңгейден 165 орынға көтеріліп, қарқынды серпіліс жасады. Әлемдік тәжірибеде ешбір жоғарғы оқу орны мұндай серпінді динамиканы жүзеге асыра алған жоқ. Қазу ТМД елдері жоғарғы оқу орындары мен ислам әлеміндегі университеттер арасында көшбасшыға айналды. Ол әлемдегі үздік 200 экологиялық таза және әлемдегі ең озық технологиялық университеттердің үздік 50-лік тобына кірді. Еуропалық ғылыми өнеркәсіптік палатасы еуропалық рейтингде қазу AA+ бағасын еленіп, жетекші еуропалық жоғарғы оқу орындарының қатарына енді. Халықаралық қауымдастықта бұл керемет серпіліс Әл-Фараби атындағы қазу феномені деп аталады. Шетелдік және қазақстандық университеттер қазу тәжірибесін қабылдауда. Microsoft компаниясы қазудың цифрлық моделін ең озық тәжірибелердің бірі ретінде таныды. Әлемнің жетекші университеттерімен бірлескен 70-тен астам қос дипломдық бағдарламалар жүзеге асырылып келеді. Қазуда әлемге әйгілі жоғарғы технологиялық корпорациялардың ғылыми білім беру орталықтары ашылды. Университет мамандықтарының 70%-дан астамында ағылшын тілі бөлімдері бар. Осының арқасында қазуда ең көп шетелдік студенттер білім алады. Университетте жоспар құрудан бастап, оны коммерциализациялауға дейінгі технологиялық дәліз құрылған. Оны тиімді пайдалану қазуға 5 жыл ішінде ғылыми жобалар көлемін 2,5 есеге арттыруға мүмкіндік беріп отыр. Халықаралық рейтингі жоғары журналдардағы қазақстандық авторлардың әрбір 5-ші жарияланымы қазу ғалымдарының қосқан үлесі. Университет айналасында оқытушылар мен студенттер құрған шағын инновациялық кәсіпорындар үшін жоғары технологиялық аймақ құрылды. Қазіргі уақытта табысты стартап және спин-офф компаниялар құрылды. Студенттік ғылымды дамыту үшін жыл сайын ғылыми қаржыландырудың жалпы көлемінің 10% бөлініп отырады. Нәтижесінде университет студенттері маңызды ғылыми жобаларға белсенді түрде қатысуда. Мысалы, олардың қатысуымен университеттің алғашқы Әл-Фараби 1 және Әл-Фараби 2 наноспутниктері құрастырылып, ұшырылды. Әлемдік деңгейдегі кампус ретінде танылған студенттік кампустың инфрақұрылымы белсенді дамуда. Соңғы 5 жылда инфрақұрылымның жалпы аумағы 50%-ға өсті. Жаңа оқу ғимараттары мен жатақханалар, жүзу бассейні және әлемдегі ең үлкен кітапханалардың бірі болып саналатын ғылыми кітапхана салынды. Әлемдік баламасы жоқ, керемет студенттерге қызмет көрсету орталығы құрылды. Онда біздің студенттер бір терезе негізінде 500-ден астам қызмет ала алады. 2020 жыл университет үшін ерекше жыл. Ол ЮНЕСКО аясында әлемдік деңгейде аталып өтіп жатқан ұлы ойшыл Әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойымен айшықталып отыр. Әл-Фарабидің игілікті қоғам туралы идеясына негізделген рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қазу университет 4.0 жаңа буын университетінің моделін әзірлеп жүзеге асыруда. Біріккен ұлттар ұйымының тұрақты дамуы жөніндегі жаһандық хабы ретінде қазу Нью-Йорктегі Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде халықаралық деңгейде кеңінен тарату ұсынылған университет 4.0 моделін таныстырды. Қазіргі уақытта университет 4.0 миссиясы Біріккен ұлттар ұйымының өркениеттер альянсымен бірлесе отырып, ізгілікті қоғам азаматтарын қалыптастыру, қазіргі заман университетінің миссиясы атты жобасымен бірлесе жүзеге асырылуда. Сонымен бірге бұл жобаны жүзеге асыруға әлемнің 12 елінде қазумен бірлесе құрылған Әл-Фараби орталықтары қосылды. Университет ғылымды, жаңа технологиялар мен инновацияларды дамытуда әлемдік университеттер арасындағы ынтымақтастық алаңы ретінде ЮНЕСКО және Ислам ынтымақтастық ұйымы қолдауымен Әл-Фараби ғылыми-технологиялық алқабын құруда. Қазақ ұлттық университеті еліміздің қоғамдық, саяси, экономикалық және мәдени өмірінің қалыптасуы мен дамуына үлкен үлес қосып келеді. Мұны университеттің әрбір жетістігі, отанымызды өркендету жолындағы мақсатқа негізделген мыңдаған ниеттес адамдардан тұратын ұжымның қажырлы еңбегінің нәтижесі деуге болады.